АКШ-та жарылғыш затты сақтағаны үшін айыпталып отырған ресей азаматы қолдан жасалған бомбыны адам жоқ жерге жарып жібермек болғанын айтты. 19 жастағы Владислав Мифтаховтың айтуынша, оның тек түрлі заттарды жарып тәжірибе жасамақ ойы болған екен. Естеріңізге сала кетейік, Мифтахов жұма күні Пенсильвания штатының Алтуна қаласында қамауға алынған болатын. Марихуана өсіру ісіне қатысты тергеу амалдары барысында құқық қорғаушылар оның үйінен жарылғыш затты тапқан екен. Жарылғыш заттарды сақтады деген айыппен бөлек, Владислав Мифтахов есірткі сақтағаны және өзге адамдардың өміріне қауіп төндіретін қатерлі жағдай тудырған үшін де айыпталып отыр.